Ассаламу алейкум, арқа жұрты, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламыздағы үш емхананы қар басты. Сон бір жәрдем берулеріңіз керек қой, қайтеміз енді. Атомына жолдар көрбаспай, ешкім тазаламайды. Облыс аумағындағы жол бекетінен өткен тәулікте 66 адам құтқарылды. Қаламызды абаттандыру мақсатында сәулет бөлімі мен полиция қызметкерлері бірігіп рейд жүргізді. За эту конструкцию налог также на землю должен оплачивать, оформлять земельный участок. Вы его не оформили, у вас стоит. Қаламыздағы үш емхананы қар басты. Соңғы күндер облысымызда орын алған қарлы боранның салдарынан халық көп келетін жерде қар жиналған. Емхананың алдын тазаламағанына бір аптадай уақыт болыпты. Өз кезегінде мекеме басшылығы оны техникалардың жетіспеушілігімен түсіндіруде. Мәселенің мән-жайын Талғат Қалиұлы баяндасын. Облысымызда бірнеше күннен бері күн райы бұзылып, күштеп жел соғуда. Біршама аумақты қар басып, қараша жұрттың жүріп тұруына кедергі келтіруде. Үшінші емхананың алаңында қар айналып өтпеген сыңайлы. Бірақ мына есіктің алды маңайы тазаланбайды. Мынау қар постоянно түскенде жүре алмаймыз. Соған көмектесіп мынау жолдың нелері, жолды тазалайтын адамдар. Халықтың мына акимат осыған көзқарасын салса, халықтың мына жүріп тұратын жолын пенсионерміз, біреудің көзі көрмейді, біреу ақсақ, осыған көмектесе деймін. Бұл жердегі қардың жиналмағанына бірнеше күннің жүзі болған. Қарағандылықтар үшін әсіресе емханаға кіру үлкен қиындық көрінеді. Белшесіне дейін келетін қардың тақуметін жүкті әйелдер мен егде жасқа келген жандар тартады екен. 2-3 күн болды қар жауып, мынау деген сұмдық, мына жерді ешкім тазаламайды, қайтеміз, қанша күн болды, қиналып жүр біз. Мынау ешкім тазаламайды, мына қарды көріңіз, келеміз, құлаймыз, кемпірлер құлап жатыр, тұра алмай жатыр. Сон бір жәрдем берулеріңіз керек қой, қайтеміз енді. Ато мына жолдарды көрбаспай, ешкім тазаламайды. Ал емхана басшылығы қарды тазалап үлгермей жатырмыз, қар тазалағыш техникалар жоқ деп ақталды. Жақын уақытта бұл мәселені сөйіміз дегеннен таңылмады олар. Үш күндей болды, қар шығарып жатырмыз. Частная компания келіп, бізге қарды қамазбен шығарып жатырмыз, трактормен қарды сырып жатырмыз, бірақ боран соғып жатыр, үлгермей жатырмыз. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбек, Бернер Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Айта кету керек, біздің түсірілім тобымыздан кейін қаламыздың нөмірі 3-ші емхананың алдында бір тазалау техникасы келіп, қар тазалау жұмыстарын бастап кетті. Облыс аумағындағы жол бекетінен өткен тәулікте 66 адам құтқарылды. Қарағанда Көкпекті тас жолынан, қардың құрсауынан 6 адамды құтқарыпты. Осындай Октябр ауданына қарасты Кастенко атындағы кеніштің аумағында тағы 3 адам қалып қойған, оның ішінде 1 жасар бала бар. Ал темір бетон өнімдері маңынан облыстық төтенше жағдайлар департаментінің арнайы құтқару тобы қарлы бораннан 4 адамды құтқарып қалған. Бұдан басқа Кремний зауыт аумағынан құтқарушылар жол жиегінен шығып кеткен автобустағы 53 жолаушыны қауіпсіз жерге көшіріпті. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Кириллық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Заңсыз тексерістерге жол берілмейді. Қарағанды облысы прокуратурасы мемлекеттік және бақылаушы органдарының шағын және орта бизнеске қатысты біршама тексерістерін талқылады. Үлестіру кеңеске кәсіпкерлер палатасы, Нұр Отан партиясы, салық секілді бірқатар басқармалардың жетекшілері қатысты. Сөгістер де аз болмады. Мы что здесь собрались? Для чего?
Члены Координационного совета, все первые руководители сели здесь. Первый заместитель, каким он если пошел здесь? Елбасының тапсырысымен өтіп жатқан кеңеске аймақ басшысының оң қолы Ғабит Мұхамбетов келуге қиынсынбады. Кейбір ведомстволардың жетекшілері бұл жиынды керек көрмеді ме? Әйтеуір алқалы кездесуге өз орынбасарларын жіберіпті. Маңызды сұрақтарды талқылауға қатыспағандарға байланысты хаттамал толтырылатынын облыстың бас прокуроры Асқар Секішев бас айтты. Руководитель он не только игнорирует малый средний бизнес, он вообще игнорирует законность. Раз не является на Координационном совете. Что мы одни будем этим вопросом заниматься? Давайте вносите протокольное решение. Осыдан кейін жиналғандар шағын және орта бизнес қызметіне араласпау, оларды қолдау бойынша мемлекеттік органдардың атқарып отырған жұмыстарын талқылауға кірісті. Алғашқы баяндамасымен облыстық арнайы есеп және құқықтық статистика басқармасының бастығы Әбуәли Саттар таныстырды. В большинстве случаев работники СЭС, ЧС допускают нарушение законности именно при назначении проверок. Нами уже при планировании проверки нами были отменены и сняты с проверок свыше 100 проверок, которые нами признаны незаконными. Ряд должностных лиц привлечены к административной ответственности. Это работники СЭС, это руководитель Казахстанского района, руководитель Октябрьского района и другие руководители области. Облысымызда шағын және орта бизнеске қатысты жаппай құқық бұзушылықтардың саны 38-ге жетіпті. Бұл көрсеткішті әлеуметтік және экономикалық сала басқармасының бастығы Марғұлан Қалиақпаров мәлімдеді. Айтуынша өткен жылы мемлекеттік және бақылаушы органдардың лауазымды тұлғалардың бизнес өкілдеріне заңсыз әрекеттері үшін 15 қылмыстық іс қозғалған. По нашим мерам и городу еще раз, 138 человек привлечены к личным видам ответственности, из них 15 к административной, остальные дисциплинарной ответственности, из них 2 за совершение борьбы с коррупцией. Прокуратура органдарының кәсіпкерлікті қорғау туралы заңнаманың қолданылуына жоспарлы және жоспардан тыс тексерістерден бөлек кәсіпкерлер құқығын қорғау бойынша жедел топтар құрылған. Олардың негізгі қызметі жеке кәсіп иелерінің құқықтары мен мүдделерін қорғауға бағытталған. Экстрематы могут обратиться, что прокуратуры в области, также в городах и районах, в органах прокуратуры, созданы мобильные группы по защите прав предпринимателей, которые размещены на блоге, на интернет-ресурсах, которые ежемесячно обновляются с указанием телефонных номеров. Жиын қорытындысы бойынша шағын және орта бизнестің жұмысына араласпау, рұқсат беру үдерістерін жеңілдетуге қатысты ведомстволардың жетекшілеріне біршама тапсырмалар жүктелді. Облыстың бас прокуроры бұл заңсыздыққа нүкте қою керектігін айтты. Одно только слово – прекратить. А вы мониторинг проводите. Что толку от этого мониторинга? Потом, кто организатор управления будет проводить статистики, САТАР? Почему это руководитель первым лицом? Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Смағұлов коммуналдық қызмет мекемелерінің басшыларымен жиналыс өткізді. Онда үстіміздегі жылдағы Қарағанды жылу, жарық, су, электр орталықтарының басшылары әкім алдында атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндап өтті. Қала әкімі монополистерге тапсырма беріп және орындалмай жатқан істерді де назардан тыс қалдырмады. Қарағанды жылу орталығы басшысының айтуынша, биылғы жылы бірнеше рет жылыту қазандықтары істен шығып, жөндеу жұмыстарын жүргізген. Жаңадан орнатылған 6-шы жылыту қазандығының өзі қаңтарда бір рет, ақпанда екі рет істен шыққан. Порядок элементарно навести не можете. Вы говорю, готовьте себе сюда. Ни снег не почистить, ничего не можете. Элементарные вещи. Қала әкімі Қарағанды жарықтың басшысына қатаң сөгіс берді. Енді бір айдан кейін бұл мәселені тағы қарау қажет. Кестеге қарап, қай жердің жылыту қазандықтары нашар, сонда күш салуға тиіспіз. Егер мүлдем ескі болса, онда экологиялық таза жаңа жылыту қазандықтарын ауыстыру керек. В прошлом году, когда снег был, у нас эта проблема есть. И потом на конечных, на мелких магистралях у нас пошла заморозка. Теплотранзит басшысының мәлімдеуінше, тұрғындардың үйлеріне 500 есептеу құрылғысы орнатылған. Есептеу құрылғыларын тарифтен түскен қаржыға орнатуды монополистерге қарсы агенттікте қолдап отыр.
Тарифная смета предусматривает 800. Бюджеттен қаржы берілмегендіктен 20 миллион тенге насос станциясына, апаттық жағдайларға, автотранспортты жөндеуге бөлінеді. Биылғы жылы барлық үйлер есептеу құралдарымен жабдықталады. Осы жылы Қарағанды су мекемесі 2013 жылы 60 километрге су құбырын тартқан. Өткен жылдары оңтүстік шығыста су толық бармайтын болса, қазірде онда су тоқтаусыз ағып тұр. Ал тұрғындардың арасында тоғырлау жиі кездесуде. На тех местах, где идет большие кражи, надо устанавливать видеокамеры. Қала әкімі мекемелердің басшыларына коммуналдық қызметтерді қатаң бақылауға алу ұсынды. Алдағы уақытта сала мамандары тағы да жиналып, атқарылған істер тексерілмек. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Халқымызды абаттандыру мақсатында сәулет бөлімі мен полиция қызметкерлері бірігіп рейд жүргізді. Енді жеке кәсіп иелері Қазақстан Республикасының 387-ші бабына сәйкес ережелерін бұзса, 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлейтін болады. Бүгінде ол дегеніміз 18 мыңға жуық қаражат. Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі аталмыш рейдті апта сайын өткізетін көрінеді. Бұл жолы әкімшілік пен полиция қызметкерлерінің көзіне қабырғаға жарнамасын ілген жеке меншік компаниялары түсті. Екі тілде бірдей болу керек деген заңға бағынбай қағаздарына жарнама сөздерін орысшалап қойыпты. Ескертулерге құлақ аспаңа бизнес иелеріне бір айлық есепті көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Второй, совершенный повторный в течение года, налагается штраф до 300 месячных расчетных показателей. Это примерно где-то 550 тысяч тенге. Ал Қазбек би атындағы аудан әкімінің орынбасары барлық ірі және орта бизнесмендерді абаттандыру жұмыстарына жіті болуға шақырды. Призываем всех субъектов бизнеса обратить внимание на соблюдение требований правил благоустройства, законов о рекламе, о языках и налогового законодательства. Тексерушілер екінші болып, қаламыздағы автожөнде орталықтарының біріне атпасын тіреді. Жеке кәсібін дөңгелетіп отырғандар жер салығын төлемеген көрінеді. Әкімшілік айыппұлға тап болған мекеме өкілдері енді 74 мың көлемінде қаражатынан қағылды. Вот за эту конструкцию налог также на землю должен оплачивать, оформлять земельный участок. Вы его не оформлены, у вас стоит. Полиция қызметкері Әмір Тоғайбаевтың айтуынша, қыс мезгілінде әкімшілік ережені сақтамайтындар қатары аз болғанымен, жазда олардың қатесі өріп жүре жарнамалары көзге шағылсады. Сондықтан да кәсіпкерлерге Қазақстан Республикасы 387-ші бабымен жете танысып, ережені сақтағандары жөн дейді тәртіп сақшылары. Здесь закон о языках также нарушается, все на одном языке на русском. И при этих нарушениях, если составить протокол отправить, то будет большой штраф. При этом мы пока ездим, вручаем уведомление, предупреждение. Я не знаю, надо обратиться к предпринимателям нашего города о том, чтобы мы не ездили, не бегали за мясами, пришли, оформили свои объекты рекламы, либо демонтировали. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Алқаламыздың медицина өкілдері инфекциялық аурулардың алдын алу шараларымен таныстырды. Ақхалаттылар вирустарға қарсы екпелер қалай жасалатын туралы айтып, пайдалы кеңестермен бөлісті. Сонымен бірге олар елімізде онкологиялық көмек көрсету бағдарламасы бойынша бірқатар игі істер атқарылып жатқанын мәлімдеді. Қазақстан Республикасында жатыр мойыншығының дертіне қарсы егу жұмыстары былтырғы жылдан бері қолға алынған. Осы уақыт аралығында бойжеткендер мен келіншектерге көмек көрсетіліп, егу жұмыстары жүргізілген. Бүгінгі кезде бұл бағдарлама бойынша еліміздің Павлодар, Атырау, Алматы, Астана қалаларының тұрғындары өздеріне қажетті екпе шараларын қабылдай алады. Ал Кеншілер қаласында бұл бағдарламаның өткізілуі алғаш рет болып отыр. Қазіргі кезде жатыр мойнының обыры екінші орын алады онкологиялық аурулардың арасында. Сол үшін алдын алу шара жасау үшін вакцинация ол өте жақсы инвестиция деп санаймыз біз. Енді вакцинация 2010 жылдан бері жүргізіліп жатыр. Ол Алматы, Астана, Павлодар, Атырау облысындарда жүргізілді. Қазіргі уақытта аталмыш дерттің алдын алу жұмыстары облысымыздағы мектептерде жүргізілбек. 11-12 жастағы қыздарға республика бюджетінен қаржы бөлінген, яғни екпе шаралары тегін жүзеге асырылады. Аймағымыздағы 6765 бойжеткенге көмек беру жоспарланған. Оның ішінде қазіргі күнде 6756 қыздарға вакцинация жасаймыз деп болжам жасап отырмыз өздеріміз. Сол үшін енді осы вакцинацияны поликлиникаларда жасалады. Ең бірінші ата-аналарға алдынан ала біз ақпарат береміз.
Егі жұмыстары тек емханалардағы арнайы жабдықталған бөлмелерде өткізіледі. Ол үшін арнайы дәргерлер тағайындалмақ. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағандылықтардың басты мәселесі мен жетістігі үнемі депутаттардың назарында. Былтырғы жылы халық қалаулыларынан құралған тұрақты комиссия өздеріне келіп түскен арыз шағымдар бойынша тиісті орындарды аралап, автокөлік жолдарын салынып жатқан ғимараттар мен сәулеттендіру жұмыстарының сапасын және мемлекеттік бағдарламаларды және тағы да басқа шаралардың орындалуын қадағалап жиналыстар өткізді. Қалалық мәслихаттың хатшысы Қабдығали Оспанов өз есебінде мәслихаттың өткен жылы қандай жұмыстар атқарған жіпке тізгендей қылып айтып берді. 2013 жылы қалаішілік автожолдар жөндеуде депутаттардың қатысуымен бірнеше рет тексерістер жүргізіліп, жіберілген ақаулар түзетілді. Сонымен қатар даму бағдарламасы бойынша кәріз құбырларына жүргізілген күрделі жұмыстарын бақылауға да комиссия мүшелері белсене қатысты. Қаламыздағы Ипподром көшесінде Мартбек Мамраев шағын ауданында Сум Абсолют сауда орталықтары мен жаңа майықтықтағы мәдениет үйінің айналасында әсем аула құрылыстары салынғанда да депутаттар атсалысты. Сондай-ақ басқа да абаттандыру жұмыстары жүргізілгенде, тұрғындардың әлеуметтік салалары мен коммуналдық бағыттардағы жөндеу жұмыстарында да халық қалаулылары жанашыр ретінде ортасында жүрді. Былтырғы жылдың 23 желтоқсанындағы 30-шы кезекті сессияда басты қаржылық құжаттарды бекіттік. Ол құжаттар 2014-2016 жылдың бюджетіне арналды. 2013 жылы Қабдығали Оспановтың жеке қабылдауында 79 қарағандылық болған. Сайлаушылардың жанына бататыны тұрғын үй, автокөлік жолдарының нашарлығы, жұмыссыздық, көшелерді абаттандыру мәселелері. Ал 63 адам мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің жазылған шағымдарға немқұрайды қарап, толық ақпарат бермейтіндігіне наразылық танытқан. В целом городского мәслихата 2013 поступило 800. Атап айтқанда 2013 жылы 812 арыз хат түсті. 488-і жалпылама жағдайлар болса, 196-сы тұрғындардың шағымдары, 45 депутаттық сауалдар. Өткен жылы қалалық мәслихат халыққа қажетті ақпараттарды біздің бірінші Қараған телеарнасы арқылы таратқан. Олардың ішінде арнайы репортаж, жаңалықтар бөлімінде қажетті мағлұматтар беріліп, бағыт-бағдарламасы және шаһар ток-шоуында депутаттар әртүрлі өзекті мәселелерді көтеріп талқылады. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағандылықтар да барлық қазақстандықтар секілді теңге бағамының төмендеуіне алаңдаулы. Бұл қаншалықты анықталды? Осы сауал төңірегінде экономика және халықаралық бизнес кафедрасының меңгерушісі Жібек Құсайыновадан жауап беруін сұраған едік. Теңге бағамының күрт төмендегеніне де біршама уақыт болды. Қазақстан Республикасы басшылығының жоспарында болған және жан-жақты қаралған маңызды қадам жасалды. Айта кетерлігі, еліміздің экономикасы көбіне әлемдік бірлескен ұйымдарға бағынышты. Былтырғы жылы теңге бағамын уақытша сақтап қалу үшін қордағы алтынның бір бөлігі де қолданған еді. Өз кезегінде кафедра меңгерушісі ұлттық қоғамды әрдайым осындай жолмен ұстап тұру мүмкін емес дейді. Десе де, үкімет халыққа бағаның тұрақтанып қалатынына кепілдік береді. Сауда орындарындағы бағаларға көңіл бөліп, Қазақстан экономикасы мен экспортын талапқа сай болу үшін макроэкономика факторларын бағалай білген жөн. Во-первых, в течение всего прошлого года в странах с интенсивно развивающейся рыночной экономикой, я имею прежде всего в виду страны блока БРИКС, это Бразилия, Россия, Индия, Китай, ЮАР, наблюдалась устойчивая тенденция к ослаблению курсов их национальных валют по отношению к доллару, что было детерминировано действием как внутренних макроэкономических факторов, так и действием объективных внешних уже интерэкономических факторов. Во-вторых, Казахстан является активным членом интеграционного объединения Таможенного союза, Единого экономического пространства, и в этом смысле экономика Казахстана находится под влиянием состояния экономики России, нашего главного стратегического партнера. Поэтому если у нашего северного соседа произошла девальвация, как вы знаете, в прошлом году российский рубль девальвировал в среднем на 7%, в этом году девальвационные тенденции российского рубля продолжились, то совершенно очевидно и понятно, что необходимы были определенные корректирующие действия относительно рыночного курса казахстанского тенге для того, чтобы сохранить конкурентоспособность отечественной экономики и конкурентоспособность казахстанского экспорта. В-третьих, необходимо принимать во внимание состояние платежного баланса.
А в прошлом году счет текущих операций имел незначительное положительное сальдо в 5 раз меньше, чем в 2012 году. И это происходило на фоне растущего импорта. Все это оказывало воздействие в сторону ослабевания курса национальной валюты. И в итоге, по итогам прошлого года, реальный обменный курс казахстанского тенге по отношению к доллару был несколько завышен. И, конечно, следует принимать во внимание и то, что с весны и лета прошлого года в казахстанской экономике усилились девальвационные ожидания, что вело к росту валютных спекуляций и требовало от нашего национального банка решительных активных действий на валютном рынке для поддержания установленного паритета между тенге и долларом. Жібек Құсайынованың қатысуы жайлы толық нұсқасын бірінші Қарағанды арнасынан сенбі, жексенбі күндері сағат 20:00 болатын орталық бағдарламасынан тамашалай аласыздар. Бейсенбінің өзекті деген мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Өздеріңізбен қоштасамын, амандықтар жүзейік.